Ема, мен тұратын ауыл қай жақта деп еді, ё-моё, адасып қалғансың ғой. Так, мен қол картамды жоғалтып алдым, ё-моё. Енді жүрмін осылай, не істерімді білмей. Так, опа. Опа, неге секіріп өттім вообще? Маған ше, негізі ше, жылдам барып ауылды тауып алу керек. Әйтпесе кеш болып кетсе, ертең мен сосын қалай анда барам? Бүйтіп алда мадан бері жүріп кеттім, ешқай жерді таппадым. Қолымда алмақ тек қана. Так, ема. Ема. Ема, таптым ба не? Ема, мынаны қара. Мына жерде, ема, жительдер жүр. Бәрі жүр ғой. О, қалайсыз? Ә, мен осы ауылда іздеп жүр едім. Осындай дейтін үй сатып алсам болады ғой да? Е, иә, иә, болады ғой, тек мында мэр кетіп қалды енді, үйде жоқ, ол үйде. Сол мэрден сұрайсың енді. Мэр дейтін типа бастық па, кім ол? Жар өзі білсін енді. Так, алмай, ой, жар кетші, қоймашы. Короче, дейтін мэрді күту керек. Мэр бір жаққа кетіп қалды дейтін. Мә, мына үй күшті ғой, мына үйді аламын мен точно. Так, осы үй әдемі, ема, прям маған ұнап тұр мына үй десеңші. Так, осы үйді аламын мен, короче. Мына үйде лавасы бар екен, е, бұл күшті, әдемі. Осы үйді аламын мен, короче. Ступеньки, бәрі тұр, сандық. Так, мен кеттім. Мына огородты аламын еще. Огородты сатып алмаймын ба? Үй мен огородты бірге сатып аламын, короче, мен дейтін. Мә, күшті ғой мына жақ дейтін. Мә, мына жақты мадан бері қарап отырмын, күшті ғой мына жақ вообще. Мә, аман ұмытып кеттім. Хей, бақтарыңызға сәлем, сіздермен бірге мен, Лексет. Короче, көріп тұрсыздар, не болып жатқанын. Мен мына жақта тұрғым келіп жатыр, короче, осында тұратын боламын мен. Не істеп тұрсың, ей, житель? Е, жай тұрмын да енді, тұруға болмай ма? А, бопты, бопты. Так, мен осы үйді сатып аламын деп шештім енді. Мына огородтың бәрін де сатып аламын. Мына жердің бәрін дұрыстаймын, мына огородтың бәрін ше дұрыстаймын. Сосын дейтін мына көршім де бар екен, күшті, бәрі әдемі, осында тұрамын мен енді. Так, енді бізге дейтін, так, үй жақтың бәрін қарап шығу қажет енді. Так, менде алмалар, қарным ашып жатыр, тамақ берші маған. Е, өзіме тамақ жоқ. Короче, достар, мен бүйтетін болдым: ертең таңертең неше, 9-дарда, короче, кім, мэр келеді дейді. Сосын сол мэрден мен дейтін, мэр ма, қалай, мэр, короче, мен содан дейтін үйін сатып аламын. Содан мен мұнда ағаш рабить етіп жатырмын қазір. Просто анар үйді дейтін не еді, изумруд, соған сатады екен. Сол изумрудқа мен қазір соны жинауға кетемін. Мен қазір ағаш жинап жатырмын мына жерде. Так, жинап алайық. Так, палка, бәрін саламыз. Мынау есік салдым мына случай, қазір просто үйімде есік жоқ та. Не, изумруд жинап аламын да, сосын ұйықтауға кетемін. Кеттім, мен ұйықтайтын шығармын қазір, мынаның бәрін жинап алғасын. Мә, мен ше, изумруд бәрін жинап болдым, сандық салып қойдым. Так, тұрасың алса, кеттім, ұйықтаймын мен, ертең таңертең келеді. О, ё-моё, әзірге таптым ана изумрудтарды. Сағат неше болды? Ой, таңертең ғой әлі. А, жительдер келді ме екен өзі? Ойбай, не болды? Е, кешегі айтқан адамдар келді ғой. Қош, ема, кеттік. Қай жерде? А, ар жақта тұр. Ема, ема, достар, ана қараңызшы, не ана? Ема, ассалаумағалейкум. Е, ассалаумағалейкум. Ей, анау үйіңізді алайын ба деп едім сіздің ше. Е, иә, иә, білем, сен алам дегенде кеше естігем ше, нервім кетті, ішін ұрлайсың ба деп. Жоқ, жоқ, дым ұрлаған жоқпын. Қазір сізге ақша беруге келдім мен ше. Сізге дейтін, қазір дейтін, мен дейтін ақша беремін мен. Міне, қараңыз, мына осы бар енді ше. Е, бұл аз, анау үй үшін ше, үйді мен көп салдым еще, анау мықты үй. А, мықты дейсіз бе? Мә, сонда жете ме осы ше? Е, жоқ, тағы үш стак қой. Ема, мә, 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 ой, мә, маған да ала салыңызшы. Керегі жоқ маған ше, негізі, иә, керегі жоқ ше. Е, енді ана үй менікі болады ғой да. Енді мен өзім өзім тұра берейін да. Мына мен біреу бердім ғой, біреу бердім, артық болса, мына огородты алайыншы, иә, огород алайын да, мен артық беріп. Алып болыңызшы мына екеуін. Мына жартысы хотя бы менікі болсын ба? Қан ашады да. Ей, иә, бола берсін енді. Ойбай, алып қойды. Мен рахмет, ала беріңізші. Мен кеттім. Мынау менің үйім, короче. Ема, үй алып алдым. Мына ішінде бәрі менікі енді да. Так, киіп ала салайын, алып ала салайын. Қалмады деп ойлап қалатын шығар. Так. Ойбай, өлмейді деп қайда баратын? Короче, достар, егер видеоның соңына лайк басып кетіп кетіңіздер, оған мен лайк. Пока, пока, чао. Екінші часть шығарамын, давайте.